украиндык әскерлер елдің шығысындағы шайқастарға ресейдің сарбаздары қатысуда деуде лаңкестікке қарсы операцияның баспасөз орталығының өкілі андрей лысенко сейсенбіде өткен шұғыл брифингте бұрынырақ жасалған келісімдерге қарамастан анти операция аумағының солтүстігіндегі украиндык әскери бөлімдерге ресейдің қарулы күштері тарапынан шабуылдар тұрақты түрде жасалып келеді Бахмут трассасы атаулы 29- тоғызыншы және 31- ші блокпост аудандарында ауыр шайқастар толастамауда деп айтқан еске сала кетейік өткен дүйсенбіде украинаның ұлттық қауіпсіздік пен қорғаныс кеңесі ресей мен украина шекарасынан ресей федерациясы қарулы күштерінің батальондық тактикалық екі тобы өткен деп хабарлаған еді алайда ресейдің қорғаныс министрлігі бұны жоққа шығарумен әлек ислам мемлекеті деген атауды жамылған лаңкестік ұйым мүшелері оларды сатып алу үшін 200 миллион доллар сұрап отыр бас кесерлердің ғаламторда жариялаған сұмдық бейнежазбасы қазір әлемді дүрліктіріп отыр экстремистер жапония билігіне үш күн мұрсат берді бірақ радикалдардың талабы мұнымен бітпейді содырлар күншығыс елі ақш бастаған халықаралық әскери коалицияны қолдауды доғару тиіс деп мәлімдеген батыс баспасөзінің хабарлауынша лаңкестің тілінде британдық акцент бар және ол осыған дейін тұтқын тұтқында болып өлім жазасына кесілген америкалық пен британдықтардың қазасына қатысы бар адам болуы мүмкін иерусалимде сапарда жүрген жапония премьер министрі син зе тұтқындарды тез босатуды талап етті бішкекте мен шарли емеспін деген ұранмен мұхаммед пайғамбардың карикатурасына қарсы бейбіт митинг өтті айта кетейік он төртінші қаңтар күні францияның шарли эбдо журналы пайғамбарымыздың қолына мен шарлимін деген жазу бар плакат ұстатып карикатура басып шарған еді акцияға қатысушылардың пікірінше француздық сатиралық журнал мұсылмандардың ар намысына тиіп отыр шараға мыңға тарта адам қатысты оның ішінде дін қызметкерлері жастар ұйымдарыдың өкілдері парламент депутаттары бар естеріңізге сала кетейік жетінші қаңтар күні парижде мұхаммед пайғамбардың карикатурасын бұған дейінде жарылған жариялаған журналдың редакциясына белгісіз біреулер басып кіріп 12 адамды атып кеткен болатын пайғамбардың карикатурасын қайталап басқаннан кейін әлемнің көптеген қалаларында қарсылық акциялары өтіп жатыр жамбыл облысында ан екі ұшағының апатқа ұшырауынан алты адам қайтыс болды бір адам аман қалып ауруханаға жеткізілді деп хабарлайды тенгри ньюс кейз тілшісі қазақстан республикасы ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитетінің баспасөз қызметіне сілтеме жасап ресми мәлмет бойынша ұшақта жет адам болды оның үшеуі экипаж мүшесі ұшақтың құлауынан экипаждың мүшесі, еқ, үш мүшесі сондай ақ үш жолаушы қаза болды ұшақ құлаған орында тірі қалған бір әйел адам табылды ол ауруханаға жеткізілді деп хабарлады комитеттің баспасөз қызметі зардап шегуші жансақтау бөлімінде жатыр оның бірнеше жерден сүйегі сынған миы шайқалған еске сала кетейік балқаш шатыркөл бағыты бойынша ұшып бара жатқан ан екі ұшағы жиырмасыншы қаңтарда сағат он бес жамбыл облысындағы шатыркөл кен орны маңында құлаған болатын тергеу жұмыстары басталып кетті конструкциясы балаларға арналған автокреслоларды орнатуға мүмкіндік бермейтін кеңес замандағы көліктердің иелеріне бала тасымалдамауға кеңес берілді деп хабарлайды теngри news kz тілшісі қазақстан республикасы ішкі істер департаменті әкімшілік полиция комитетінің басқарма басшысы қанат сәдуақасовқа сілтеме жасап балаларды тасымалдауда балаларға арналған бекіту құрылғыларын міндетті түрде қолдануды енгізу бойынша ақ жол партиясының тыңдауында қазақстан республикасы ішкі істер департаменті әкімшілік полиция қызметінің өкілдеріне автомобильдің конструкциясы қосымша бекіту құрылғыларын орнатуға мүмкіндігі болмаса не істеу керектігі сұралды балаларға арналған бекіту құрылғыларын көлік құралдарының конструкциясында қарастырылған жерінде қолдану керек егер қарастырылмаса мұндай көлік құралдарынан бекіту құралы туралы талап етілмейді деді садуақасов ол сонымен қатар мұндай көліктердің балаларды арнайы құрылғысыз тасымалдаса айыппұл салынбайтынын нақтылап айтты мемлекет башысы нұрсұлтан назарбаев 1941-1945 жылдардағы ұлы соғысындағы жеңіс күнінің 70 жылдығы құрметіне арналған бірінғай мерекелік медаль туралы жарлыққа қол қойды деп хабарлайды ақорданың баспасөз қызметі Мағаджан орман шаруашылығы ауданында болған жарылыстан зардап шеккен әйел ауруханада көз жұмды оның денесінің 80 күйік шалған дәрігерлер оны ажалдан аман алып қалу үшін 10 күн күресті естеріңізге сала кетейік оқиға ші қаңтар күні болды жеке тұрғын үй жарылып 6 адам зардап шеккен болатын жансақтау бөлімінде жатқан 3 науқастың жағдайы жақсы біреуі кәмелетке толмаған бала өңіріміздің мал шаруашылығына кезекті субсидия бөлінбек қалалық ауыл шаруашылығы және ветеринария бөлімі жергілікті шаруа қожалықтарына субсидия беру үшін өтініштер қабылдай бастады шаруалар өтінішті тиісті құжаттардың көшірмесін тіркеу арқылы тапсырады биыл осы мақсатқа бюджеттен 508 миллион теңге қарастырылған қаражат мал шаруашылығынан кететін шығынды және жұмысшыларға төленетін жалақыны төлеуге жұмсалады Бұлдыр субсидияны 30 шаруа қожалығы алған енді бөлінетін қаражаттың өсуіне байланысты өтініш тапсырушылар саны ұлғаяды депкүт күтілуде біздің сайтымыз үш аблю нүкте рико тв нүкте kz